Жалал-Абадтағы борбордық базар күйіп кетті. Жалал-Абад шарында борбордық базар өртеніп, 1344 шаршы метр сода аймағы күйіп кетті. Өзгөчө кырдаалдар министрлігінен жергілікті башқармалығының маалыматына қарағанда, тілсіз жол 13 апрельге қараған түні саат 2-ге жақын башталған. Аталған базарында негізінен азық-түлік сатылшы. Өртке қаршы қызмат экотех инспекция 2 күн мұрда базарда рейд өткеріп, өрт қауіпсіздігінің ережелері сақталбай тұрғанын анықтаған, базар жетекшілігіне ескерту берілген болчу. Алтын базар деген бейбіт түрі. Бұл